Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы диплом жұмысы. Жоспар бойынша мынадай тақырыпшаларға тоқталамыз. Диплом жұмысының тақырыбына қойылатын талаптар, диплом жұмысының мазмұны мен құрылымы, диплом жұмысын рәсімдеу және диплом жұмысын қорғауға дайындау. Жалпы диплом жұмыс дегеніміз не? Диплом жұмысы жоғары оқу орны студентінің соңғы оқу жылында орындайтын ғылыми ізденістің және жобалаудың ғылыми зерттеу қызметінің нәтижесі ретіндегі дербес жазбаша жұмысы. Диплом жұмысы белгілі бір мамандық пен ғылым саласының бір өзекті мәселесін зерттеу және өз бетінше ізденіс нәтижелерін қорытындылайды. Сонымен қатар диплом жұмысы өзінің мазмұны жағынан жоғарғы оқу орнын бітіруші курс студентінің нақты мамандық бойынша өздігінен дайындайтын қолжазба түріндегі ғылыми зерттеу жұмысы. Диплом жұмысы кей жағдайда жоба деп аталады, мынадай мақсатта әзірленеді. Мамандық бойынша теориялық білімі мен практикалық дағдысын жүйелеуге, бекіту мен кеңейтуге және нақты ғылыми, техникалық, экономикалық, өндірістік, сонымен қатар мәдени мақсаттарды шешуге. Ғылыми зерттеу әдісін меңгеру және өз бетінше жұмыс жүргізе алу мен мәселелерді шешу кезіндегі эксперимент жүргізу дағдыларын дамыту. Студенттің қазіргі заманғы өндіріс, ғылым, техника, мәдениет және кәсіби құзырлылық жағдайындағы өзбетілік жұмысқа дайындығын анықтау. Диплом жұмысы белгілі бір мамандық пен ғылым саласының бір өзекті мәселесін зерттеу және өзбетінше ізденіс нәтижелерін қорытындылайды. Диплом жұмысы жалпы ғылыми жетекшінің жетекшілігімен орындалады және ол мынадай талаптарға жауап беруі тиіс. Ғалымдармен, аналитиктермен, атап айтқанда инженерлермен, конструкторлармен, экономистермен бірге өткізілген зерттеулер мен жобалар шешімдерінің қорытындылануы, зерттелген объектілер бойынша ғылыми негізделген теориялық тұжырымдардың болуы, нақты мәселелерді шешуді қамтамасыз ететін ғылыми негізделген нәтижелердің болуы. Диплом жұмысының тақырыбына қойылатын талаптар. Диплом жұмысының тақырыптары қазіргі жағдай мен болашақтағы ғылымның, техника мен мәдениеттің дамуына сай болып, мазмұны жағынан жалпы ережелер талаптарына жауап беру қажет. Диплом жұмысының тақырыптарын анықтағанда, өндіріс, ғылым және мәдениеттің мәселелері мен шынайы міндеттерін есепке алу ұсынылады. Диплом жұмысының тақырыптары мамандықтарға және мамандарды даярлау бағытына сәйкес болу қажет. Диплом жұмысының тақырыптары шығарушы кафедрада әзірленеді, факультет кеңесінде қаралып бекітіледі. Диплом жұмысының тақырыптарының 30% жыл сайын жаңартылып отыруы тиіс. Техникалық жоғары оқу орындарында дипломның жобасы факультет деканы ұсыныс жасаған жағдайда ғана ректордың рұқсатымен алмастырылады. Бұл жағдайда дипломдық жұмыс ғылыми зерттеушілік сипатта болып, оның есептік графикалық бөлімі болу қажет. Студент диплом жұмысының тақырыбын бекітілген тақырыптардан таңдайды. Және студентке бекітілген тақырыптардан да тыс тақырыпқа диплом жұмысын орындауға құқығы беріледі. Бұндай жағдайда студент таңдаған тақырыбының негіздері дәлелденген тұжырымдамасын немесе осы тақырыпқа тапсырыс берген мекеменің хатын кафедраға тапсыру керек. Сырттай бөлімде оқушыға диплом жұмысының өндірістік қажеттілікке сәйкес таңдап алуына рұқсат беріледі. Және студентке диплом жұмысының тақырыбы диплом жұмысы қорғалатын оқу жылының басында жоғарғы оқу орны ректорының бұйрығымен бекітіледі. Диплом алдындағы практика аяқталысымен диплом жұмысының тақырыбы қажетті жағдайларда шығарушы кафедраның ұсынысымен өзгертілуі, нақтылануы, түзетілуі мүмкін. Диплом жұмысының мазмұны мен құрылымы. Диплом жұмысының көлемі ереже бойынша 60-90 беттен болу қажет. Кейбір жағдайда, яғни 100 бетке дейін барады. Қосымшалар диплом жұмысының көрсетілген көлеміне енгізілмейді. Диплом жұмысының құрылымдық элементтеріне мыналар жатады, яғни мұқаба, титулдық бет, диплом жұмысының орындалуына тапсырма, мазмұны, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды бөлім,
пайдаланған әдебиеттер тізімі және қосымшалар. Енді мұқабада не болады? Мұқабада диплом жұмысы орындалған ұйымның атауы, студенттің тегі және аты жөні, диплом жұмысының тақырыбы, жұмыстың түрі, яғни диплом жұмысы деген жазу болу керек, мамандықтың атауы және шифры, қала және жыл. Титулдық бетте диплом жұмысы орындалған ұйымның атауы, диплом жұмысы орындалған кафедраның атауы, шектеуіш гриф, яғни қажет болған жағдайда, кафедра меңгерушісінің бекітілген қолы, жұмыстың түрі, яғни диплом жұмысы деп жазылу керек, тақырыбына деген сөздің көрсетілуімен диплом жұмысының тақырыбының атауы болу керек, мамандықтың атауы және коды, сол жағында орындаған деп, қарама-қарсы оң жағынан студенттің тегі және аты жөні, бір жолдаумен ғылыми жетекшісінің ғылыми дәрежесі, ғылыми атағы және тегі мен аты жөні, қала және жыл көрсетіледі. Диплом жұмысының мазмұны. Жалпы диплом жұмысының мазмұны кіріспе бөлімін, реттік нөмерлер және барлық тараулардың атауларын, тараушаларды, қорытындыны, пайдаланған әдебиеттер тізімін, беттердің нөмірлері көрсетілген қосымшаларын қамтиды. Енді кіріспе бөлімге тоқталайық. Кіріспе бөлімінде диплом жұмысының өзекті мәселелерін, ғылыми жаңашылдығын және практикалық маңыздылығын, қазіргі ғылыми мәселелерді шешу ахуалын бағалаудан, сонымен қатар диплом жұмысының мақсаты, міндеттерін, зерттелу объектісін, теориялық және әдіснамалық негіздерін құрайды. Кіріспе бөлім. Негізгі бөлім. Диплом жұмысының негізгі бөлімінде орындалған дипломдық зерттеулердің мәнін, мазмұнын, әдістемесі мен диплом жұмысының негізгі қорытындыларын білдіретін мәліметтер келтіріледі. Қорытынды бөлім. Қорытынды бөлімде дипломдық зерттеу қорытындыларының қысқаша тұжырымынан, қойылған міндеттердің толық шешілуін бағалаудан, зерттелінген объекті бойынша нақты ұсыныстардан тұру қажет. Пайдаланған әдебиеттер тізімі ғылыми жұмыстарға қойылған талаптарға сәйкес рәсімделу керек. Яғни әдебиеттер тізімі беріледі және олар рет-ретменен орналасылуы қажет. Қосымшаға дипломның зерттелуімен орындалуына байланысты негізгі бөлімде қамтылған материалдар кіргізіледі. Кейбір жағдайда қосымшаға егер программалау басқа тілдерден болса, олардың программасының коды, скриншоттар, яғни әрбір беттерінің тағы сол сияқтыларды орналастыруға болады. Диплом жұмысындағы қабылданған шешімнің және барлық деректердің объективтілігі мен дәлдігі туралы жауапкершілікті студент өз мойнына алады. Диплом жұмысын рәсімдеу тәртібі. Жалпы диплом жұмысы компьютер, принтер арқылы А4 форматты ақ қағаздың бір жақ шетіне бір интервал сақтай отырып орындалады. Шрифт қалыпты жағдайда 14-ші кегл. Диплом жұмысының мәтіні жан жағынан қалдырылған ашық орындардың мөлшерлемелерін сақтай отырады, яғни сол жақтан 3 см, жоғарғы жағынан 2, оң жағынан 1 және төменгі жағынан 2,5 см. Айқындалып назар аударылатын терминдерге, формулаларға, теоремаларға, компьютерлік жағдайлардағы түрлі гарнитураларды, шрифттарды пайдалануға рұқсат беріледі. Диплом жұмысының орындалу тәсіліне қарамастан, басылған мәтіннің сапасы мен иллюстрациялардың, кестелердің рәсімделуі электронды есептеуіш машинадан басып шығарылған кездегі айқындығы талапты қанағаттандыруы тиіс. Диплом жұмысын әзірлеу барысында көрінген қателер және графикалық дәлсіздіктерді тазартқыш пен немесе ақ бояумен бояу арқылы түзетуге және сол жерге машинамен басылған әдіспен немесе қара сиямен немесе қара тушпен қолжазба түрінде түзетуге рұқсат беріледі. Диплом жұмыстағы тегі, мекеменің, ұйымның, фирманың аттары, өнімінің аталуы және басқа жалқы есімдер атаулары түпнұсқа түрінде келтіріледі.
Диплом жұмысының құрылымдық элементтерінің атаулары, яғни мазмұны, нормативтік сілтемелер, анықтамалар, кіріспе, қорытынды, пайдаланған әдебиеттер оның барлығы құрылымдық элементтердің басында жазылуы тиіс. Диплом жұмысын бөлімге және бөлімшелерге бөлу қажет. Әр бір бөлім және бөлімше аяқталған ақпараттан тұру қажет. Бөлімдердің атаулары диплом жұмысының тақырыбын ашып көрсетуі, ал бөлімшелердің атаулары сәйкесінше бөлімнің тақырыбын ашып көрсетуі тиіс. Бөлімдер мен бөлімшелердің аталуы олардың мазмұнын нақты және қысқаша дәріптеу тиіс. Бөлімдер мен бөлімшелердің тақырыптарын абзацтан кейін бас әріппен аяғына нүкте қоймай, астын сызбай басу қажет. Егер де атаулар екі сөйлемнен тұрса, оларды нүктемен бөледі. Диплом жұмысының беттерін араб цифрларыменен, араб сандарымен нөмірлеу қажет. Беттің нөмірі қағаздың төменгі жағының ортасында нүктесіз қойылады. Титулдық бет жалпы беттің нөмірленуіне қосылады. Титулдық бетіне нөмір қойылмайды. Жекелеген беттерге орналастырылған иллюстрациялар және кестелер диплом жұмысы беттерінің жалпы нөмірлеріне қосылады. A3 форматта парағындағы иллюстрациялар, кестелер бір бет ретінде есептелінеді. Диплом жұмысының бөлімдерінің барлық құжаттың өн бойында абзацтан кейін араб сандарымен белгіленіп, нүктесіз қойылған реттік нөмірленуі болуы қажет. Диплом жұмысының әр бөлімі жаңа парақтан басталуы қажет. Бір бөлімнің ішіндегі бөлімшелер бір-бірінен мәтіннен екі жол төмен түсіріліп бөлінеді. Диплом жұмысының беттері және қосымшасы диплом жұмысының құрамына кіретін барлық беттерде нөмірлері болуы қажет. Диплом жұмысының иллюстрациялары, яғни карталар, сызбалар, схемалар, кестелер, диаграммалар, суреттер бірінші немесе келесі беттерде екендігі ескертілген мәтіннен кейін орналасу керек. Ол сызбалардың барлығы нөмірленуі керек. Егер сурет біреу болса, онда сурет бір деп, сурет сөзі және оның аталуы жолдың ортасынан жазылуы тиіс. Кестені өзі ескертілген мәтіннен кейін орналастыру қарастырылады. Барлық кестелерге диплом жұмысында сілтемелер болу қажет. Сілтеме қоюда кесте деп нөмірлері көрсетіліп жазылу керек. Егер де кестенің әр түрлі жолдарында қайталанатын мәтін бір сөзден тұрса, онда ол бірінші жазылғаннан соң тырнақшамен ауыстырылады. Егер екі немесе көп сөзден тұрса, онда бірінші қайталанған соң ол да солай сөзімен ауыстырылады. Әрі қарай тырнақшалармен жазылады. Қайталанып тұрған сандардың, маркалардың, белгілердің, математикалық және химиялық символдардың орнына тырнақшалар қоюға болмайды. Егер әріптік және былайғы мәліметтер қандай да бір кесте жолдарында келтірілмесе, онда оған сызықша қойылады. Бөлімдер ішіндегі кестелерді нөмірлеуге рұқсат беріледі. Мұндай жағдайда кестелер нөмірі нүктемен бөлінген бөлімнің нөмірінен және кестенің реттік нөмірінен тұрады. Ескерту сөзі абзацтан бас әріппен жазылуы және сызылмауы тиіс. Егер мәтін мазмұнына кесте немесе графикалық материалдарға түсінік не анықтамалық мәліметтер қажет болса, дипломдық жұмысқа ескерту енгізіледі. Формулалар мен теңдеулер мәтіннен басқа жеке жолға бөлініп көрсетіледі. Әрбір формула мен теңдеулердің жоғарғы және төменгі жағынан бос, бір жолдан кем емес орын қалдыру керек. Егер теңдеу бір жолға сыймаса, онда ол теңдеу теңдік таңбаларынан кейін немесе қосу белгісінен кейін, алу, көбейту, бөлу немесе математикалық белгілерден кейін көшірілуі тиіс. Және келесі жолдардың басында таңба тағы қайталанады. Символдар мен сандық коэффициенттердің мағыналарын түсіндіру формулаға сәйкес келтіріліп, формулада берілген бірізділікпен жүргізілу керек. Мәтіндегі формулалардың реттік нөміріне сілтеме жақшаға алынып жазылады. Мысалы, жақшаның ішінде бірінші формулада. Пайдаланған дерек көздеріне сілтемелер квадратты, яғни тік жақшаның ішінде алынады. Дерек көздер туралы мәлімет диплом жұмысының мәтініндегі дерек көздерінің сілтемелерінің жасалу ретінде бойынша орналасу керек. Және абзацтан кейін араб сандарымен нүктесіз нөмірленеді.
Қосымшалар осы диплом жұмысының жалғасы ретінде келесі парақтарда рәсімделеді. Диплом жұмысының мәтінде барлық қосымшаларға сілтеме болуы тиіс. Қосымшалар мәтіндегі сілтемелердің ретіне қарай орналасады. Әрбір қосымша жаңа беттен басталып, қосымша сөзі мен атауы беттің жоғарғы жағының ортасында көрсетілуі керек. Қосымшаның аты болу қажет, ол жеке жолға мәтінге симметриялы түрде бас әріппен жазылады. Егер дипломдық жұмыс бір қосымшадан тұрса, онда белгілеме жіберіледі. Қосымшалардың диплом жұмысының қалған бөлімдерімен басынан басталатын ортақ нөмірлері болуы тиіс. Бекіту сұрақтары: диплом жұмысы деген не? Не үшін жазылады? Диплом жұмысының тақырыбына қандай талаптар қойылады? Диплом жұмысының құрылымы қандай? Қолданылған әдебиеттер.